Талдау кезінде бір мектепке алынатын бір компьютердің құны 1 миллион 600 мың теңге деп көрсетілгені анықталды. Жаңаөзенде қалалық білім бөлімі бас есепшісінің өз міндетіне салғырт қарауы мемлекетті 20 миллион теңгеден астам қаражатқа шығынға батыра жасады. Қазір сол жауапсыздық үшін мемлекеттік қызметшіге қатаң сөгіс беріліп отыр. Таяуда құзырлы орган орта білім беру нысандары қатысқан мемлекеттік сатып алуларға талдау жүргізген болатын. Оның барысында бір мектепке 14 ноутбук сатып алу үшін қажетті сомма порталда 23 миллион 333 мың теңге деп көрсетілген. Яғни бір портативті компьютердің құны нарықтағы бағадан 10 есеге артық болып шыққан. Соның салдарынан сұраныс кері қайтарылды. Жыл басынан бері аймақтағы барлық мектеп қашықтықтан оқытуға көшіріліп жатыр. Осыған сәйкес облыстық білім басқармасы мен аудандық білім бөлімдері ноутбуктар сатып алу үшін мемлекеттік сатып алуларға қатысуда. Талдау кезінде бір мектепке алынатын компьютердің құны 1 миллион 600 мың теңге деп көрсетілгені анықталды. Біздің араласуымызбен бастапқы баға 178 мың болып өзгерді дейді мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі Маңғыстау облысы бойынша департаментінің аға офицері Ерлан Сисеналиев. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.